Сәлеметсіздерме, құрметті киносүйер қауым. Заманауи кинематография жаңалықтарының уақыты да келіп жетті. Сіз профильм бағдарламасын көріп отырсыз. Алдағы 10 минутта сіздермен болатын мен Динара Кунафина. Арнадан алшақтамаңыз. Биыл заманауи кинематограф өз көрермендеріне түрлі өмірбаяндық картиналар сыйлауда. Оның бәрін бірден еске түсіру де қиын. Ол Джобс, Викиликс сайтының құрастырушысы және де ересектерге арналған танымал жұлдыз Линда Лавлейс туралы фильмдер. Тәжірибеден байқағанымыздай кино қайраткерлері мұнымен тоқтайтын емес. Сол себепті де біздің бүгінгі бағдарламамыз фильмді өңдеуге жіберген тұлғаларға арналады. Бүгінгі бағдарламада Queen тобының әншісі туралы фильм басты кейіпкерсіз қалды. Мэтт Боммер 50-ші жылдардағы танымал актерға айналады. Жаттықтырушы әрі ұстаз Арнольд Шварценеггерге арналған фильм түсіріледі. Queen тобының әншісі туралы өмірбаяндық фильмде Саша Барон Коэннің Фредди Меркьюри бейнесін сомдауы керектігі туралы бәріміз білеміз. Бірақ картинаның қалжыңға айналынан сақтанған топ мүшелері актердің кандидатурасына қарсы шығуына байланысты. Актер жобадан шығып қалды. Картина құрастырушылары алмастырушыны көп іздеген жоқ. Продюсерлер Меркьюри рөлін 24 жасар Дэниел Рэдклиффке ұсынды. Өзінің жастығына қарамастан Дэниел өз сүйгендеріңді өлтір лентасында ақын Ален Гинзберг бейнесін сомдап фильм құрастырушыларын таң қалдырды. Алайда Дэниел Рэдклифф өз сұхбатында Фредди рөлі туралы айтылғандардың бәрін жоққа шығарды. Ғаламторда менің бұл рөлге лайық еместігімді айтатын кез келген адам дұрыс айтады. Мен шын мәнінде бұл рөлге лайықты емеспін. Егер де мен туралы Игги Поп бейнесін сомдайды екен деген әңгіме шықса, мен мұнда тұрған не бар екен? Бұл өте көңілді болушы еді деуші едім. Бірақ Фредди Меркьюри рөлін ойнамаушы едім. Бұған қарамастан болашақ байопик тақырыбы әуенді кинотанушыларын қызықтыруды жалғастыруда. Сол себепті рөлден үміткер тағы бір актер есімі белгілі болды. Бұл жолы картинаның басты рөліне британдық актер Доминик Купер қаралуда. Купердің келісімі әлі нақты емес. Көптеген киносыншылар актердің Фредди туралы фильмге сәйкес келетінімен келседі. Не десек те, актер мен әншінің бет бейнесі ұқсайды. Бұған қоса Доминиктің вокалдық дарыны да бар көрінеді. Купердің соңғы маңызды жобаларының ішінен «Біреуге аз» қылмыстық картинасы мен «Президент Линкольн» вампир аулаушы триллерін атауға болады. Соңғы уақытта Мэтт Боммердің Голливудта онша жолы болмай жүр. Алғашында ол Зак Снайдердің «Болат адам» картинасындағы Генри Кевилл рөлінен құрғалса, енді «Сұрдың елу реңкі» фильмде ойнау жолында жарақат алды. Қайғылы және ұсқынсыз ессізді актерді түсіру үшін Монти Клифтің байопигіне қатысу керек. Монтгомери Клифт өз қызметін сонау 30-ші жылдары Бродвейге бастаған. Алайда ол үлкен киноға 1948 жылы келген. 50-ші жылдардың ортасындағы Клифттің танымалдығы Марлон Брандо атағы теңдестірілді. Бірақ Брандоның фильмдері Клифттен көбірек болатын. Клифт Альфред Хичкок және Фред Циннеманның картиналарына түсіп, Оскардың 4 номинациясын жеңіп алған. Болашақ байопиктің сценарийін жазатын актер Крис Ловик, ал режиссерлік орында Ларри Мосс. Картина препродакшн сатысында және қаржыландыру мен дистрибьютерлерін іздеуде. Стивен Хокинг туралы өмірбаяндық фильм өз кезегінде жаңа тұлғалармен толысуда. Эдди Редмейн мен Фелисити Джонстың қатарына Эмили Уотсон мен Дэвид Тьюлистер қосылды. Режиссер Джеймс Маршқа енді тек шахмат тақтасын дұрыс қолдану ғана қалды. Картина Хокингтің бұрынғы өмірі туралы, оның бірінші зерттеулері және Джейн мен некесі туралы. Ерлі зайыптылар ғалымның қауіпті ауруын біліп таңғалса да ажырамауға серт береді. Джейн біршама уақыттан соң Стивенді тастап кетсе де, кейіннен қайта қосылады. Басты кейіпкерлерді Редмейн мен Джонс сомдайды. Байопик мойындаудың ең жоғарғы формасы. Егер сен туралы фильм түсірсе, онда сен бұған лайықтысың. Жақын 2-3 жылда сатылымға бірден өз өмірінде экранға фильм ретінде шықпаған тұлғалар туралы бірнеше картиналар жарық көреді. Біз солардың ішінен ең күтілетін жетеуін еске түсіруді ұйғардық.
Шеруімізді Фрэнк Синатрадан бастағанымыз жөн болар. Синатра – Голливудтың нағыз иконасы болды. Керемет дауысы, актерлік дарыны және мафиямен байланысы. Өткен жылы студия «Аштық ойындарының» сценаристы Билли Рэймен байопик жұмысы туралы шартқа отырды. Ал басты рөлге үміткерлердің бірі Леонардо Ди Каприо. Бұдан бір қатар төменде тағы да әнші. Занзибардың тумасы, ессіз әрі қаңғыбас Фредди Меркьюриде басқалар сияқты кинематографияда атын мәңгілік сақтауға лайық жан. Бесінші орында бізге Элтон Джон есімімен жақсы таныс Реджинальд Кеннет Дуайт туралы өмір баяндық фильм. Режиссер Майкл Грейси бұл жобаны қолға алып үлгерді, бірақ басты рөлді сомдаушы туралы мәлімет әзірге жоқ. Төртінші қатарда танымал веложарышы Лэнс Армстронг туралы фильм. Қазір Лэнс туралы үш бірде фильм өңделуде, бірақ басты назар негізгі рөлін Брэдли Купер сомдайтын фильмге аударылуда. Үздік фильмдер үштігін жазушы Филипп Дикке арналған фильм ашады. Оның романы бойынша ұстара үстінде жүгіруші, бәрін еске түсіру, ерекше ойлар, бұлыңғырлану және басқа да фильмдер түсірілген. Луи Армстронг туралы өмір баяндық фильм өзіне ерекше назар аудартады. Луи әлемге танымал әнші болғанға дейін кедейлікте өмір сүрген, бірақ өзінің теңдессіз дарыны мен дауысының арқасында жұпыны өмірмен қоштасып, ұзақ жылдар бойы сәтті мансап жолында еңбек етеді. Футболшылар туралы өмір баяндық фильмдер аз түсіріледі, алайда олардың бірін нағыз байопик деп атауға болады. Әлемнің үш дүркін чемпионы 1281 ойында 1363 доп соғып атақты болған Пеле барлық уақыттың ұлы футболшысы аталады. Қалай айтсақ та өмір баяндық ленталар баспалық мемуарлармен қызықты. Көбіне оларда нақты лента кейіпкерінің өміріндегі қиын сәттер туралы суреттеледі. Бұл бізге кейіпкер өмірі, тағдыры, бастан кешкен оқиғалары туралы нақтырақ білуге мүмкіндік береді. Нақты уақыт кейіпкері туралы осылай ғана білуге болады. Ал біз осындай фильмдердің арқасында тарихқа үңіле аламыз. Азаматтық құқық үшін күрескен көшбасшысы Мартин Лютер Кингтің өмірімен кенеттен қайтыс болуы, танымал саясаткер тағдыры туралы фильм жұмысы көптеген режиссерлерге шабыт берді. Алайда көпшілікке кішкене болса да идеядан үлкен экранға жол алу бұйырды. Пол Гринграсс пен Ли Дэниелстің жобаларынан әзірге хабар жоқ. Сол себепті Оливер Стоун бастама көтеріп, өзінің Кинг туралы картинасында Джейми Фокстың ойнауы туралы келіссөздер жүргізуде. DreamWorks Кинг туралы фильмнің қойылымына 2009 жылы құқық қалған. Оның сценарийімен Роналд Харвуд айналысқан. Сценарист үшін студияның Мартин Лютер Кингтің мирасқорлары бөлісетін «Менің арманым бар» атты белгілі сөз құқығын алу үлкен жетістік болды. Алайда Стоун Кингтің мирасқорларына үлкен қолдау көрсетті. Олар режиссердің «Далластағы атыс» және «Никсон» атты танымал картиналарына түседі. Және де олар өздерінің атақты аталарының атына нұқсан келтіруге үміт етеді. «Бабанк» және «Адвокат» үшін Линкольн фильмдерін құрастырушысы Брэд Форман, бодибилдинг иконасы Джоэл Уайдерге арналған өмір баяндық лента жұмысына қол қойды. Картина «Болат бауырлар» кітабына негізделеді деп күтілуде, бірақ экранда бұл сөз тура мағынада қолданылмайды. Фурман сценарий жазу және екі ағайын Джо мен Бен оқиғасын кірістіруге міндеттенеді. Біріншісі Халықаралық бодибилдинг федерациясы және Мистер Олимпия сайысының негізін салушы еңбек сіңірген бизнесмен және әлемге белгілі Арнольд Шварценеггер, Луи Фериньо, Франко Коломбо сияқты танымалдардың тәлімгері. Джеймс Браунның байопигі 2006 жылдан бері өңделіп, ақыр аяғында жарық көретін болып, түсірілім осы айда басталады деп жоспарлануда. Бұл жаңалықпен бірге өмір баяндық лента режиссері Тейт Тейлордың Виола Дэвис және Октавия Спенсермен келісімге отырғаны туралы мәлімет келіп түсті. Осы ретте Тейт Тейлордың тікелей қатысуымен Оскар 2012-де шу көтерген актерлік тандем қайта бірікті. Бір жылдан көп уақыт бұрын Спенсер мен Дэвис «Қызметші» фильміндегі екінші маңызды үздік рөлі үшін марапатталып, лентаның өзі кештің ең негізгі сыйлығы үздік фильм ондығына кірді. Нәтижесінде Спенсер алтын мүсіншіге ие болды, ал фильм Оскарда үлкен шу көтеріп, еуропалық сатылым есебінен біршама қаражат жинады. Осымен біз сіздермен қоштасамыз. Сіздерді келесі бағдарламада сиқырлы кино әлемінің қызықты жаңалықтары күтуде.
Бізді көріп, сапалы кино жайлы ақпаратқа қамығыңыз.